елімізде басшылық қызметтегі жемқор шенеуніктермен күресетін арнайы басқарма құрылды өйткені дәл осы шенділер арасында парақорлық саны артып барады тек осы үш айда былтырғымен салыстырғанда жең ұшынан жалғасқан жемқорлық тоғыз пайызға артып отыр бұл әрбір төртінші мемлекеттік қызметтегі лауазым иесі жемқор деген сөз ал биылғы бірінші тоқсанның қорытындысы бойынша мемлекеттік қызметтегі 11 бір басшы отставкаға кетеді олар жемқорлықпен ұсталған қызметкерлер үшін айтты болып отыр жалпы биыл ұсталғандардың алпыс пайызға жуығы қашанғыдай ішкістер орғандарының қызметкерлері Алсыбайла шемқорлық дерегі туралы хабарлаған қырықтан астам азамат жалпы сомасы 7 миллион теңгеден астам сыйақы қалған. агенттіктің айтуынша бой тасылап жүрген айыптыларды қолға түсіруде жақын жуықтары тұсқандарының көмегі соңғы уақытта арта түсіпті аса ауыр қылмыс деректерін анықтауға ден қойып отырмыз сондай ақ жоғары эталондағы өніктер арасындағы жемқорлықпен күресетін арнайы орталық ашылады бұл орталық басшылық қызметтегі мемлекеттік қызметкерлердің арасындағы аса ауыр және ауыр қызметтермен айналысады